Қызылжар ауданы Большая Малышка ауылында 900-ге жуық адам тұрады. Көктемгі су тасқыны кезінде бұл елді мекендегі 321 үй зақымданды. Олардың қатарында Надежда Круцкихтың баспанасы да бар. Надежданың айтуынша Тайынша ауданынан келген мехбригада үйді қалпына келтіріп жатыр. Өңір басшысы Ғауез Нұрмұхамбетов атқарылып жатқан жұмыспен танысып шықты. Линолеум поднялся, пол такой стал. Все обвалилось, прям по это дом камышитовый, прям по камышам все, камыш был видно. Ну страшно было, правда, страшно. Конечно, мебель я приезжал, сюда, мебель я видел, утонула. Мы встречались. Просто даже вынести не могли, просто разломали и выбросили. Вы 100 МРП получили, да? Получили. Сразу. Да, да. Имущество по имуществу. Нет, вот не получилось. А еще. Что по имуществу там? На оплате вчера ушло. Последний. На оплате, да? Есть, да. Нет, уже имущество посчитали, уже упал. А уже 400, на счет поступило. 400 тысяч, 400 тысяч, да. Оценили 400 тысяч, да. Все вы получите. Сметалық құжат бойынша баспананы қалпына келтіруге 5 миллион 800 мың тенге бөлінген. Постоянно здесь была, все мои пожелания были учтены. Все, что я просила, вот, раз мне всегда все привозили. Ну, вы материалы смотрели, качество смотрели. Да, да, да. Качество все было прослушки новое. Смотрели. Да, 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 да. Ну, вы удовлетворены? Я довольна, да. Бұл үйді жөндеуге Тайынша ауданының механикалық бригадасы 25 мамыр күні кірген. Олар Большая Малышка ауылындағы 24 үйге жауапты. Ол жерде басынан бастап аяғына дейін жаңағы пол, сәкілердің бәрі ауысты, лагерь деген сақты, полный утепление болды үйлердің іші сыртын, сыртқы жұмыстар болды, электрика жағынан болды, полностью чистовой, то есть обои линолеумға дейін бүкіл жұмыстар жасалды, кейін печка ауысты. Ал бұл Николай Машкиннің баспанасы. Қазіргі таңда ауыл тұрғыны үйді өз күшімен қалпына келтіріп жатыр. Ғауез Тұрсанұлы жөндеу жұмысымен танысып шықты. Вы уже деньги получили? Да, получили. Какая сумма? 4800. 4800, да. По смете? Да, по смете. Ну хорошо. Она покрывает все затраты? Да, я думаю, мне вот так хватит, в полном объеме. Да, да. Самое главное, чтобы хватило. Да. Бұдан кейін өңір басшысы елді мекенде салынып жатқан фельдшерлік акушерлік пунктке келді. Жобағыны 203,3 миллион теңге. Құрылыс мамыр айында басталған. Бас мердігер компания Сефим Сталькон жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. 20 мамыр күні келісім шартқа қол қойдық, бірақ құрылысқа бір айдан кейін кірістік. Себебі ауылдың ішінде су тұрды. Қазір сіз көріп отырған жерде ағаштар өсіп тұрған. Олардың барлығын сырдық. Жерді қазған кезде ескі балабақшаның іргетасы шықты. Оның ішінде су тұр екен. Барлығын алып тастап кептірдік. Қазір іргетасын көтеріп жатырмыз. Ғауез Нұрмұхамбетов кейін Большая Малышка орта мектебіне барды. Білім ордасы су тасқыны кезінде зақымданған. Қазір спорт залы мен асхана жөндеуден өтіп жатыр. Здание годное, но текущий ремонт спортивный зал и пищеблок у нас. Здание не аварийное. Не аварийное, нет. Знает об этом общественность? Да. Вот и родители. Да, да, да. Да. Осмечено? Осмечено. Деньги есть. Келесі нысан Серебряный бор жазғы сауықтыру лагері. Аймақ басшысы лагердің қазіргі жағдайымен танысты. Су тасқына кезінде демалыс орнын су басқан. Жөндеу жұмыстары жүргізілді. Қазір лагері балаларды қабылдауға дайын. Полностью оснащение. Біздің лагер барлығымен қамтылған. Асхана бар, душ орнатылған, ойын алаңдары да бар. Басында су мәселесі болды. Қазір оны да шештік. Серебряный бор жазғы сауықтыру лагері қазіргі таңда 80 баланы қабылдай алады. Тамыз айында лагер 2 маусым жұмыс істемек.